Құрметті көрермен, біз қонақжай төрімізден бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін өте бір маңызды тақырыпты қозғайық деп отырмыз. Бұл туберкулез ауруы. Осыған байланысты біз маманды қонаққа шақырған болатынбыз. Астана қаласының денсаулық сақтау басқармасы мемлекеттік мекемесінің туберкулезге қарсы диспансері, мемлекеттік коммуналдық қазынашылық кәсіпорын нөмір 6-шы екпе терапиялық бөлімшесінің меңгерушісі Жеңіскүл Сайлаубекқызы бізде қонақта. Қош келдің, Жеңіскүл ханым. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді өкпе негізгі тыныс алу мүшесі. Бұл жердегі ауруда, бұл жерге түскен ауруда үлкен бір қатер екенін білеміз. Жалпы бұл ауру қандай ауру, және бұдан келетін қатер қандай, осыған тоқталып өтсек. Енді өкпе ауру туралы айтатын болсақ, енді мен туберкулезге қарсы диспансерде жұмыс жасағандықтан туберкулезге тән белгілерді айта кетейін. Әрине, туберкулез көбіне біздің жаңа тыныс алу жолдарында, әсіресе жаңа өкпеде көп кездеседі. Мысалға, туберкулездің бірнеше түрлері бар. Өкпе туберкулезі, буын туберкулезі, омыртқа туберкулезі, тері туберкулезі, лимфа түйіндер туберкулезі дегенде. Солардың ішінде көбіне жаңа өкпеде көп кездеседі. Сондықтан да енді бізде мысалға диспансерде осы өкпені емдейтін бірнеше бөлімдеріміз бар. Яғни өкпенің туберкулезі екіге бөлінеді. Сезімтал түрі, тұрақты түрде. Енді мен жаңа өзіңіз айтқандай, тұрақты түрде емдейтін туберкулез бөлімшесінде істеймін. Сондықтан да енді өкпе туралы айтатын болсақ, мына муляждарыңызда да көрініп тұр. Өкпе екі жақты болады, оң жақты әлде сол жақты. Енді халыққа түсінікті болу үшін айту үшін мысалға айтады, көбі туберкулездің ашық түрі, жабық түрі деп айтады, ол халық тілінде. Ал медицина тілінде ол жаңағы қақырықты туберкулез таяқшасын ортаға бөлетін және бөлмейтін болып медицина тілінде айтылады. Әрине, жаңа сезімтал түріне тоқтайтын болсақ, сезімтал туберкулез енді басталып келе жатқан, енді бұл жаңа медициналық тексерулер жыл сайын өтіп отырамыз ғой. Сол кезінде жаңа ошақты енді басталып келе жатқан кезінде біз туберкулез тауып аламыз да, сосын ол емге де тез көнімді. 6-8 айдың ішінде жаңа сезімтал туберкулезді жазып шығаруға болады. Ал енді жаңа тұрақты түріне кездесетін болсақ, енді тұрақты түрі әрине көп уақытта емді қажет етеді, яғни 20-дан 24 айға дейін. Көп уақыт қажет етеді. Бірақ енді қазір медицина бір орында тұрған жоқ, алға басып келе жатырмыз. Осы мынау 2018 жылдың маусым айынан бастап бізде туберкулездің тұрақты түрінің өзін қысқаша мерзімде емдеп жазуға болатын тәсілдер, емдік жолдарымыз бар. Қысқаша мерзімде аз дегенде 9 ай, көп дегенде 12 айда. Бұл өте қол жетімді, өте жақсы қол жетімді жағдайымыз отыр. Бұл бізде қазір тәжірибеге енді. Иә, Астана қаласында маусым айынан бастап, біздің науқастарымыз уже емді бастап. Жеңіскүл ханым, сонда бұл 9 ай деп жатырсыз, 12 ай деп жатырсыз, бұл ауру түрімен ауырған адам ауруханада жату керек осы уақытта? Міндетті түрде бірінші 4 айында ауруханаға жатамыз. Неге? Егер де жаңа өзі айтып кеттің ғой, халық арасында ашық түрі деп атады. Бізше медицинада туберкулез таяқшасын ортаға бөлетін. Яғни ол туберкулез таяқшасы ортаға бөліну тоқталғанша. Тоқталғаннан кейін біз ол кісіні науқасты үйге шығара аламыз. Ол жаңағы 3-4 ай ауруханада жату керек. Сосын жаңағы туберкулез таяқшасы ортаға бөліну тоқталғаннан кейін ол өз үйіне, отбасына, жұмысына, бәріне қайта оралуына мүмкіндігі бар. Бәрлік жаңа 20 ай, елмесі 9 ай ол ауруханада жату міндетті емес. Жаңа емді өзінің қабылдауында болады. Дәрілерді қабылдауына байланысты, дәрілердің кері әсерлі болмаса, науқас өзінің жақсы сезінсе, және мына рентгендік суретте жақсы динамик нәтиже байқалса, 3 айда, біз енді 3 ай сайын жасап отырамыз ғой, ол кезінде науқасты біз жаңа 3-4 айда үйіне. Сіздер жаңа шығарғаннан кейін ол қайтадан ашық түріне айналып кетуі мүмкін бе? Енді ол енді күтім жасалу керек. Күтім жасалу керек. Жаңа тағайындаған дәрігердің дәрісін уақытысында ішу керек. Мысалы, кейбір науқастар болады, енді өздеріңіз білесіздер, енді өз-өзін күтпейтін, ішімдікке, нашақорлыққа бейімдеу науқастарымыз бар ғой енді. Темекі шегуге болмайтын. Енді ондай науқастар сирек кездеседі, жоқ деп айтпаймын, сирек кездеседі, бірақ көбіне біз жаңа ауруханадан шыққаннан кейін дәрілерді үзбей ішу керек, сол міндет. Енді ол кісілерге арнайы дайындалған дәрілердің қанша, мысалы, қымбат па, арзан ба? Жоқ, бізде дәрілердің барлығы мемлекеттік
мемлекеттен бөлінеді ғой. Ешқандай біз ақы өздеріңіз бересіздер. Иә, ақысыз. Мысалы, қазір бар ғой, науқастарға өте жақсы тиімді жағдайлар жасалған. Мына қандай? Мына видео наблюдение, видео арқылы біз үйде отырып науқасты мына жерде мысалға, міне диспансерді медбике жаңағы Skype деп жатамыз, соған қарап отыр, видео отырып науқас мысалға сағат 10-да шығамын дейді, мен Бәленбаев, мен сағат 10-да шығамын деп. Сол оң кезінде ол кісі жаңа Skype арқылы медбикеме хабарласады. Жаңа телефонның алдына қойып, мен дәрілердің атын айтып отырып, мен мінекем моксифлоксацин ішіп отырмын, левофлоксацин ішіп отырмын, мен мына клофазин ішіп отырмын деп медбике көріп отырады. Сосын біз жаңағы видео наблюдение дейміз, жаңа видео арқылы тексерілгенде жұмасына ана неміз бар, ечек, не ыдысымыз бар, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, бәрі жазылған 7 күнге. Әр дүйсенбі сайын, яғни сейсенбі сайын науқас келіп, жаңа дәрісін алып кетеді, жаңа нелеріне салынған ыдысына, и сол ыдысты ашып отырып, жаңа науқас ішіп отырады. Бір апталық дәрі бересіздер. Бір апталық қолына береміз. Бұл өте тиімді. Мысалға бұл тиімді жаңа кішкентай балалары бар науқастарға. Тиімді үлкен кісілерге, мысалға, қайта-қайта күнде келіп жүру, әрине диспансерға кім алыс қой енді. Содан кейін көп нәрсе үнемделетін сияқты, уақыттан да мысалы. Уақыт үнемделеді, науқастың жағдайы да мысалға таңертең. Кадрдың жетіспеушілігі болмайды. Мысалы, бір медбике қанша адамға барып қайтудың орнына хабарласа салған ең оңай түрі. Бір жағынан бізде жаңағы мобильді тобымыз бар. Мобильді тобымыз деген жаңа өзіңіз айтқандай арнайы науқастың үйіне барамыз. Бұл енді ол науқастар жаңағы видео көрініске сенімділік жоқ науқастар. Яғни жаңағы шақырға, ішімдікке кішкене бейімдеу көзімізбен көріп, қолымызбен аузына салып, екпесін жасап, солай келе. Ондай науқастар мысалы күніне жаңа өзіңіз айтқандай медбике 25 науқасты жаңа машинамен жүріп, Астана енді үлкен қала ғой, әр түкпіріне барып солай жүріп емдейміз. Жеңіскүл ханым, қазір осы тақырыпта жасалған біздің бейне үзігіміз бар. Тамашаласақ, содан кейін әңгімеміз ары қарай жалғасады. Туберкулез таяқшалары жылы әрі ылғалды жерде тез тарайды. Ал адам ағзасы әсіресе өкпе қуысы микробтардың шоғырлануына таптырмас орын. Осылайша дертті қоздыратын, көзге көрінбейтін қоқ таяқшалары өкпені зақымдап, туберкулез ауруына шалдықтырады. Дерттің ашық және жабық түрі болады. Ашық түрінде ауру таяқшалары қақырықта кездеседі. Аурудың бұл түрімен ауыратын адамдар өте қауіпті. Себебі вирус тарату қаупі басым. Ал жабық түрінде қақырықта таяқшалар болмағанымен, асқынған кезде оның да қоршаған орта үшін зияны бар. Қандай белгілер болуы мүмкін? Олар адамның жалпы әлсіздігі. Екіншіден, асқа тәбетінің төмендеуі, салмақ тастауы, және де мына дене қызуының көтерілуі. Өкпе туберкулезіне ең бастысы пайызы соған беріп отқандықтан, ол әрине жөтелу. Жөтелу болғанда екі аптадан ұзақ жөтелу. Әрине жөтелгенде қақырықтың бөлінуі, қан түкіру осының бәрі адамның ойындағы мына туберкулез ауруының, туберкулез дертінің болатқандығын көрсетеді. Бүгінде әлем бойынша 2 миллиардқа жуық адам туберкулез дертінен жапа шегіп отыр. Олардың жартысынан көбі ауруды абайсызда жұқтырғандар. Ол қарым-қатынас, ауа, сілекей, жеке заттар тіпті осы ауруға шалдыққан жан жануардың еті мен сүт арқылы тарауы мүмкін. Әрине, емханаға қаралған адам бәрі бірдей өзінің бойындағы жаңа клиникалық симптом тауып алып, бәрі бірден келе қояды деп айтуды мүмкін емес әрине. Көп кісі ауруын асқындырып, жүріп қалатын аурулар да бар науқастар. Олар бізге сонда ауыр жағдайда туберкулез таяқшаларын шығарып, сөйтіп және де ағайын туысқандарын, айналасына көршілерін туберкулезін ауыртып барып та келіп жатқандар бар. Барлық ем болсын, лабораториялық әдістер болсын, барлығы осы өте ұзақ болғанымен барлығы бізде тегін. Ауруды емдеуден көрі алдын алу әлдеқайда тиімді. Оның көптеген жолы бар. Жыл сайын флюорографиялық тексеруден өту, қақырық сынамасын тапсырып тұру. Осы орайда қанша жылдан бері еліміздің медицина саласы жасөспірімдер мен ересектер үшін БЦЖ вакцинасын алуды ұсынып келеді. Алайда әлі күнге дейін бұл екпеге азаматтардың көзқарасы әртүрлі. Халқан дұрыс деп ойлайды. Енді бала үшін қойғызамыз ғой, денсаулық үшін. Дұрыс қой. Бәріміз содан өскен жоқпыз мысалы. Статистикалық мәліметтерге сүйенер болсақ, туберкулездің ашық түрі кездескен бір науқас 15 сау адамның ағзасын зақымдауы мүмкін екен. Адамдар көп жиналатын сауда орындары, қоғамдық көліктер, жұмыс орны аурудың жиі таралатын жері саналады.
Бүгінде дертке қуат етер бір дерек бар. Соңғы 10 жылдағы көрсеткіштерге сүйенер болсақ, туберкулезбен ауыратын науқастар саны еліміз бойынша 2,5 есе, Астана қаласы бойынша 4 есеге азайған. Ал туберкулездің салдарынан болатын өлім жетім 7 есеге төмендеді, дейді мамандар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай осы тақырыпта жалғаймыз. Көптеген аурулар шыны керек емделгеннен кейінде қоғамның арасына етене араласып кете алмай жатады. Шыны керек, өйткені одан қорқады, ол өзі жасайды. Осы тұрғыда сіздерде психологтың да көмегі керек сияқты, сіздер тарапыңыздан осы қарастырылған ба? Бізде өзіміздің диспансер қабырғасында психолог маманы жұмыс істейді. Мысалы, науқас бүгін түскеннен кейін, науқаспен сөйлесіп отқанда байқайсыз ғой. Мысалы, көбіне жаңа мұғалімдер өз-өздерін жаңағы қысылып, ұстайды деген оқушылармен жұмыс істегендіктен. Біз сондай кезінде психолог маманына жүгінеміз, ол кісі келесі екінші күні науқас түскеннен кейін, сол күні қажет болса, сол күні әйтпесе екінші күннен бастап науқаспен жұмыс істейді. Ал жаңа өзіңіз айтып, етене араласу қиын деп, жоқ, одан қорқатын ештеңе жоқ. Туберкулезін жаңағы ашық түрменен ауырған науқас, ортаға туберкулез таяқшасын бөлу тоқталғаннан кейін ол қоғамменен араласып кете береді. Қауіпті емес. Қауіпті емес. Одан ұялатын да ештеңе жоқ, одан қорқатын да ештеңе жоқ. Туберкулез мысалға ол ауа тамшы арқылы жұққандықтан ешқандай да ешкім кінәлі емес қой. Әрине. Иә, тек қана біздің енді жаңағы өте қоғамда менталитеті төмен адамдар кездеседі ғой, сол кісілердің кесірінен ғой балалар да, жас балалар да, жаңағы аяғы ауыр келіншектер де ауырып қалатыны, сол кісілер өздерінің денсаулығына аса көңіл бөлмегендіктен ғой. Мысал үшін айта кетсек, туберкулез көбіне клиникалық белгісі болмайды басталып келе жатқан кезінде. Білінбейді. Білінбейді, байқалмайды. Мысал үшін көбіне енді өкпе болғандықтан өкпенің барлық аурулары жөтелден басталады. Темекі шегетіндер ойлайды, мен темекі шеккеннен жөтел жүрмін. Бұрынғы созылмалы ауруы бар науқастар ойлайды, мен созылмалы ауруым қайтадан қозып жатыр. Мысалға созылмалы бронхит дейміз, созылмалы өкпенің неспецификалық пневмониялар дейміз. Қарапайым салқын тиді, осымен жүре береміз. Бұл енді 2-3 аптадан кейін, мысалға жөтел тоқтамаса, біз міндетті түрде ауруханаға барып, жаңа флюорографиялық тексеруден өтуіміз керек. Міндетті түрде. Үлкен ересек кісілер. Алғашқы белгісі жөтел тоқтамаса? Жоқ, егер алғашқы белгісі 2 аптадан 3 аптаға дейін жөтел тоқтамаса. Сосын мысалға жұмыста жүргенде түс ауа жалпы әлсіздіктің сезілуі, жұмысқа деген жаңа құлықтың болмауы, жата бергісінің келуі, тершіндіктің болуы. Әлсіздік. Әлсіздіктің болуы. Сосын тершеңдік. Кеш жақын мысалға дене қызуы көтерілгендей болады. Ол дене қызуы бірақ аса көтерілмейді. 37-1, 37-2 секілді. Әремес, әремес. Сонда бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір желіде тұр. Тараздан Шолпан апай, қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлемі түзу, көңілі көлде, тілегі таудай, қазақ жұртына бүгінгі күндеріңізде сәтті болсын деген үлкен тілегім бар. Таңшолпан ұжымына жалынды сәлем, Тараздан. Сіздерді өте жақсы көреміз. Еңбектеріңізге үлкен рахмет. Мына келіп отырған қонақтарыңызға сұрақ қояйыншы деген. Мына менің інім осыдан 2 жыл бұрын плеврит ауруымен қатты ауырып еді. Өзімде жақында вирусный пневмониямен ауырып емделіп шығып едім. Өкіметке рахмет, әрине біз мына зейнеткерлерге осындай аурудан кейін біздерге санаторияларға нелерге путевкалар беріп жатыр. Бірақ менің інім әлі жас. Сол емді әрине өте жақсы жүргізді. Тараз қаласында өте осы дәрігерлерге үлкен алғысым бар. Дегенмен ары қарай осы жас балаларға ары қарай орысша айтқанда реабилитация деп болады ғой, сондай нелер бар ма, жәрдемдер бар ма? Өзі 5 балалы еді. Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Плеврит аурумен ауырғам деді. Жас балаларға реабилитация деп сұрап отыр. Егер де мысалы жас балаларға реабилитация болғанда туберкулезбен ауырған науқастардың балалары бізде мысалы балабақшаларға бара алады. Бара алады. Балабақшада балаларға өте жақсы жағдайлар жасалған. Мысалы біздің Астанада 3 балабақшамыз бар. Жаңа туберкулезбен ауырған науқасқа қатынаста болған балалар балабақша жасында сол жерге бара алады. Ол жерде мысалға алдын алу тәсілдер жасалынады. Яғни дәрі беру керек болса, изониазид дәрісі беріледі 3 айға дейін. Егер ол қажет болмаса, жай жаңа сауықтыру, шынықтыру, алдын алу дәрумендерменен, тамақтарының барлығы сол дәрумендерге бай тамақтарменен
тамақтандырылат. Ал мектеп жасындағы балалар енді ол мектепте болғандықтан, сабақта болғандықтан оларға тек қана өздерін күтіну керек, салқын тигізбеу керек, уақытылы тамақ ішу керек. Бізде балалар қазір өздеріңіз білесіздер, но ұялы телефонға үңіліп аламыз да түннің бір уағына тамақ ішуді ұмытып кетеді, я болмаса сабағына беріліп кетіп түннің бір уағына дейін өзін шаршатып алады. Мен өз балаларымызда бар, соған қарап отырған уақытымен тамақ ішу керек, уақытымен спортпен шұғылдану керек, уақытымен демала білу керек. Негізі әр адам өзінің денсаулығына салғырт салғырт қарамау керек. Бізде қазір шағын аңдатпа жалын, содан кейін біз әңгімемізді қайтадан жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жеңіскүл ханым, менің қолымда бірнеше рентген кескіні бар. Адамдардың өкпесінен түсірілген. Қайсысы сау, қайсысы ауру адамның өкпесі? Оны қалай білеміз? Осыны сіз анықтап көрсетіп берсеңіз. Неке мен мынау негатоскоп деген аппаратқа қоям, жаңа рентген суретін. Мына бізде сау адамның өкпесі. Оны қайдан білдің дейсіз ғой? Мінекей қараңыз, өкпе тіні таза. Өкпе мынау рентгенге түскенде қарайып белгілі болады. Өйткені бұнда ауа бар. Көрдіңіз бе? А мынау ақ зат бұл біздің жүрегіміз. Міне мынау тұрған ағарып тұрғандар бұл біздің өкпенің түбірі. Бұл жерден неткені тыныс алу түтігі өтеді, артериямыз өтеді, венамыз өтеді. Бала кезімізде осы жерлерден қорқатымыз, менің өкпем ақ түскен ба деп осында сұрғанысын, дұрыс емесін. Қорқатын түгі де жоқ, бұл жаңа өкпенің түбірі. Бұл сау адамның рентген суреті. Науқастың? Егер мына суретке қарайтын болсақ, бұнда науқас адамның суреті, рентген суреті. Мінекей қараңыздар, жаңа мен сіздерге айтып жатырмын, туберкулез міне, мынау тұрған туберкулез ошағы, мына ортасында тұрған енді біз қазақша жалпы айтқанда тесік дейміз. Жалпы халыққа түсінікті айтқанда. Ол кәдімгідей өкпе тесіліп қалмайды. Кәдімгі өкпе мінекей тесілген. А, тесіліп қалады. Тесіліп қалған. Енді бұл жерде мысалға қазмемна кісінің диагнозын айтатын болсам, екі өкпенің шоғырлы туберкулезі ыдырау сатысында. Және жайылу. Неге? Міне ыдырау сатысы, міне мынау ағарып тұрғанның барлығы, жаңа мен сізге айттым, мына жерде қарайып тұрады деді. Мінекей мынау жаңағы тыныс алу түтігі арқылы мына келесі өкпеге жайылады. Міне мынау ағарып тұрғанның барлығы жаңа жайылғандық. Бұл енді науқас кішкене уақыт өткізіп алып келіп тұр. Бұл жерде науқас мінекей жаңа мен сіздерге айттым, туберкулез басталғанда клиникалық белгілер байқалмайды. Міне мына бір енді мына неге қарасақ, суретке қарасақ, маған беріңіз, өзіңіз қойын. Мына суретке қарасаңыздар, мінекей бұл науқаста енді басталып келе жатқан жағдай, міне мынау ғана тұр. Ол о баста түсірілген кезде бірден біліне ме, әлде білінбейтін кездерде бола ма? Жоқ, мына рентгенге біз неге айтамыз, жаңа тоқталып кеттің ғой, ересек адамдардың арасында біз жыл сайын флюорографиялық тексеруден өтіп тұрмыз керек. Мысалы, әр науқас, әр адам, сау адам өзінің жергілікті жерінде емханаларда жыл сайын, мысалға сәуір айында жыл өтті ме биыл, келесі айдың сәуір айында жылдың өту керек. Сонда мына кісі мысалы үшін ешқандай клиникалық белгісі болмаған, жай басқа жағдайменен дәрігерге барған кезін дәрігер сұрайды, сіз қашан соңғы рет флюоро өттіңіз? Бұл кісі айтады, мысалы бірнеше жыл бұрын өттім дейді. Бірнеше жыл бұрын өтсеңіз неге енді сіз өтпедіңіз флюоро деп, флюороға жібергенде енді басталып келе жатқан кезінде біз ешқандай ауырмаған, ешқандай клиникалық белгі жоқ, профилактикалық қарау жағдайында біз тауып алып отырмыз. Енді бұндай науқастарды емдеу де оңай шығар, енді ғана басталып жатқан. Әрине, жаңа мен сіздерге айтып кеттім, сезімтал түрі бар, тұрақты түрі бар, жаңағы ошақты түрі бар, шоғырлы түрі бар. Ошақты туберкулез әрине ол тез емделеді, өйткені оның өкпені зақымданған ауқымы да өте аз ғой. Онда ешқандай тесік жоқ қой. Ол жер тек қана талаурап тұрған ісіну, талаурап тұрған. Оны тез қайтарамыз. Қысқа уақыттың ішінде. Қысқа уақыттың жаңа. Және де мына бір қолдардың макеті тұр. Біз енді оқушы кезімізде жасөспірімдерге осы манту салады ғой. Сол кезде егер де ауру табылатын болса, қандай нәтиже беретін еді? Ісіп кетуі керек деп жататын, жуынбаңдар деп жататын, осыған нақтысын айтып беріңізші, қалай болады, қандай ісік болу керек? Манту сынамасы әрине ол жаңағы мектеп жасында, бала туғаннан кейін 2 жасынан бастап басталады ғой, қауіпті жағдайлар болғанда. Яғни қауіпті дегеніміз балалар мысалға ата-анасы
жаңа айтып жатырмын, ішімдікке салынғанында, мысалға, өте отбасылық жағдай өте төмен, ол кісілер жаңа балалар қауіпті топқа. Олар жаңа жыл сайын осы манту сынамасын салып отыр көр. Неге? Манту сынамасы жаңа туберкулезін үлкен кісілерді флюра өтсе, балаларда туберкулезін енді басталып келатқан кезінде тауып алу үшін. Манту сынамасы біріншіден. Екіншіден манту сынамасы, мына мектепке барамыз ғой, жаңа бірінші сыныпқа барған кезінде қайтадан вакцинациялау деген болады. Бірінші вакцинациялау ол жаңа перзентханада 3-4 күні сап-сау туылған нәрестеге жасалынады. Сол жаңа айтып отырғаным сол ғой, біріншісін білмеген. Одан кейін мектепке барғанда мектеп барған болса манту сынамасын қойып отырсын. Манту сынамасының нәтижесі теріс, оң, гиперергиялық және солай болып бөлінеді. Мысалға мен жаңа сіздерді қалай болады? Теріс болған жағдайда мынау жаңағы макетіңізде мені мына жерге қызартып қойыпсыздар. Негізі мына жер тек қана уколдың орны ғана болады. Нүкте. Иә, ол сау жағдайда. Ол сау жағдайда. Мысалға балалардың арасы сәл кішірек қыз. Иә. Мынау енді жаңағы мынау күмәнді дейміз. Күмәнді қызарып тұр. Жаңағы теріс жағдайда ол тек қана нүкте, иненің нүктесі ғана қалады, орны болды. Ал күмәнді жағдайда мысалға мінекей мынау мөлдірлі сызығы шарқылы қараймыз, егер де мінекей қараңыз, міне қарап тұрғанда мынауыңыз 4 миллиметр. 4 миллиметр дегеніңіз күмәнді. Күмәнді жағдайда біз жаңағы баланы түбегейлі тексеруіміз керек, яғни рентгенге жібереміз, қанға жібереміз, қақырыққа жібереміз, жаңағы жерде көрсетіліп тұр, мына томографияларға жібереміз, түгел баланы тексеріп шығуымыз керек. Егер де балада ошағында ешқандай туберкулезбен ауырмаған науқастар болса, біз балаға жаңа химиялық алдын алу жасаймыз. Көрдіңіз бе? Жаңа 3 айдан 6 айға дейін изониазид дәрісімен. Ал мынау тұрғаныңыз мінекей, мынау мөлдір сызғышпен қарағанымызда мінекей бұныңыз 7-8 миллиметр көрсетіп тұр. 8 миллиметр дегеніміз бұл жаңа оң нәтиже. Бұл кезінде тағы да мына жаңағы күмәнді тексергенде сол секілді бұл жағдайды тоже тексеріп шығамыз. Егер туберкулез жаңа өкпеде таза, лимфа түйіндері үлкеймеген, ұлғаймаған, бәрі таза болатын болса, онда балаға химиялық профилактика жасаймыз. А егер де өкпеде кішкене сәл жаңа өзгеріс болса, я болмаса лимфа түйіндері ұлғайған болса, оны ары-қарата түбегейлі тексеріп, нақты диагноздарын қойып, туберкулезге қарсы диспансерді емдеуге аламыз. Мантудан, мантудың жаңағы ісіп кетіп, бірақ теріс нәтиже шыққан кездер болды ма мысалы? Жоқ, ісіп кеткеннен кейін оң нәтиже болғаннан кейін. Оң нәтижеде бұл әрине анық, иә, анық. Сосын бізде қазір мына манту сынамасынан кейін бізде диаскентез сынамасы бар ғой. Ол диаскентез деген манту сынамасын секілді, ол да осылай қойылады. Оның нәтижесі көбіне мысалы мантуда күмәнді болып тұрса, диаскентезде теріс шығуы мүмкін. Онда біз жаңа диаскентездің нәтижесіне сүйенеміз. Ол жақсы деген. Я болмаса жаңа мына мантуда мінекей гиперергиялық реакция болып тұрса, диаскентезде да осындай реакция болуы мүмкін. Ол кезінде енді бұл баланың ағзасы туберкулез инфекциясымен жолыққан, туберкулез инфекциясына шалдыққан деген сөз. Ол ауру емес, қатты шатыстыруға болмайды. Инфекция бөлек. Инфекция бөлек, ауру бөлек. Сондықтан да оны дер кезінде диагностикалау керек қой. Жеңіс Тұрханым, сізге көптен көп рахмет айтамыз. Және де бізде мысалы осы ауру түрімен ауырған науқастарды көбінесе қымызбен, шпатпен емдеп жатады. Иә, біздің ұлттық сусынымыз. Қалай қарайсыз осыған өзіңіз? Ас болсын. Рахмет. Ешқашан ауырмаңыздар. Жалпы осы біздің ұлттық сусындарымыздың өкпе ауруларының алдын алады деген рас па? Түсінік бар ғой біздің арамызда. Иә, түсінік бар. Біздің өзімізде диспансер қабырғасында мынау биені байлаймыз ғой, сәуір мамыр айында саумал ішкіземіз, өзіміз диспансерде де береміз. Береміз. Осыны биені байлағаннан биені аяқтықанға дейінгі уақытта өзі әкеліп отыратын, өзі өздері шаруашылық ұстайтын кісілер әкеліп отырады. Яғни емдік қасиеті бар, медицинада дәлелденген. Бұл емдік қасиеті болғанда бұл туберкулездің алдын алуға жақсы сусындардың бірі. Жа дәрумендер деп айтып отырмыз ғой. С дәрумені, А дәрумені, В дәрумені деп ол жаңағы біздің жемшедектерде болады, иә. Емнің жақсы жүруіне көмек береді. А мынау кішкене иммундық жүйенің жұмысын жақсартуға өте көмегі бар. Еуропа елдерінде осы қымызды жаңағы ұнтақ күйінде жасап, кәдімгі дәріханаларда сатады дейді. Және осы өкпе ауруларына, басқа да созылмалы ауруларға дәрі ретінде пайдаланады екен.
дәрі ретінде емес шығар. Қосымша ретінде. Иә, иммундық жүйенің жұмысын жақсарту ретінде. Негізі нағыз саумалды, қымызды, шұбатты өзіміздің елімізде ішкенге не жетсін. Жеңіскүл ханым бүгін келіп, осы аурудың алдын алу жолдары және ауырған кезде алғашқы ем, осы жөнінде жақсы ақпараттар айттыңыз сізге. Көптен-көп рахмет айтамыз. Енді ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік, қымбатты ағайын. Бізде қазір әдемі ән. Ал біз мейманымызды алғыс айтып шығарып салайық. Құрметті көрермен, Таңшолпанмен бірге болыңыздар. Рахмет сізге.